16 жасқа толған балаларға арналған. Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Эфирде заңгер кеңес хабары. Эфир тізгінінде мен Ернар Қаражанов. Алдағы уақыт еншісінде заң мен құқық саласындағы кәсіби мамандар кеңесін ұсынып, көкейкесті сауалдарға жауап іздейтін боламыз. Бүгінгі хабардан көретіндеріңіз. Тұрмыстық зорлық-зомбылыққа тап болсаңыз, не істемек керек? Елімізде бала асырап алудың заңдылығы мен талаптары қандай? Алаяқтарға алданбаудың жолы қайсы? Бүгінгі қоғамның ең өзекті мәселелерінің бірі отбасындағы тұрмыстық зорлық-зомбылық. Көбіне күштеу әрекеттеріне әйелдер мен балалар жиі тап болатынын айтып, мамандар дабыл қағуда. Сонымен салдары соққы, зардабы зомбылыққа келетін бұл әрекетке не итермелейді? Қатыгездікке душар болсаңыз, қайда көмекке жүгіну керек? Мамандар кеңесіне құлақ түріңіз. Егерде тұрмыстағы зорлық-зомбылық болған жағдайда, міндетті түрде полицияға хабарласып, жергілікті уәкілді шақыртып, тиісті хаттама толтырылуы керек. Сонымен қатар, қазіргі таңда Қазақстан Республикасының үкіметімен бекітілген, яғни осы тұрмыстық зорлық-зомбылық саласындағы заң өзгерістері, яғни күшейтулер орын алып жатыр. Яғни бұрын соңды егерде тек қана айыппұл болатын болса, қазіргі таңда, яғни тұрмыстық зорлық-зомбылық бірінші рет жасалған кезде 5 тәулікке қамақ алынады. Ол зорлық-зомбылық бір жылдың ішінде қайталанған жағдайда 10 тәулікке қамаққа алынады. Сонымен қатар, егер де осы жаңа тұрмыстық зорлық-зомбылық қайталанған жағдайда 20 тәулікке дейін сот үкімі шығуы мүмкін. Тұрмыстық зорлық-зомбылықта екі жаңағы несі бар, нормасы бар, яғни ол тек қана зорлық-зомбылық, екіншісі ол денсаулыққа қасақана жеңіл зиян келтіру. Яғни екеуі өте жақын бір-біріне және ара жігін ажырату өте қиын. Денсаулығына жеңіл зиян келтіру дегеніміз ол арнайы экспертиза арқылы, яғни сараптама арқылы дәлелденеді. Және де оның жазасы өте шамалы басқаша, яғни ол жерде 20 тәуліктен 25 тәулікке дейін қамаққа алыну көзделген. Қазіргі таңда сонымен қатар өрескел өзгерістер, яғни күшейтулер Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылықтар туралы кодексінде орын алып отыр. Яғни атап айтқанда 64-ші бапта бұрын соңы осы тұрмыстық зорлық-зомбылықта егер де екі жақтың татуласуымен, яғни келісіммен қысқартуға болатын жағдай болса, қазіргі таңда ондай мүмкіншілікті алып тастады. Яғни осындай тұрмыстағы зорлық-зомбылық орын алған жағдайда, егер ол бойынша тиісті органдарға хабарланған жағдайда, міндетті түрде шара қолданып, тиісінше құқық бұзушы тұлға өзінің жазасын заң алдында алады. Отбасындағы қатыгездіктің салдарынан көз жұматындарды естіп те, көріп те жүрміз. Өкініштісі сол, араздасып, ажал құшқандардың артында шырылдап бала қалады. Пана болар отбасынан айырылған балғындардың ендігі тағдыры белгілі. Жанашыр ағайыны болса, қамқорлығын алады. Ал кері жағдайда балалар үйіне жолданады. Балалар үйі демекші, елімізде бала асырап алудың машақаты көп. Құқықтар құжат рәсімдеуге келгенде бюрократия мен қағазбастылыққа тап болып жатады. Сонымен бала асырап алудың заңдылығы қандай, қамқорлыққа алуға қандай құжаттар керек, заңгер сөйлесін. Ең біріншіден, әрбір облыстың, яғни қамқоршы қорғаншы органдары бар. Яғни қазақша былайша тілмен айтқан кезде гарано дейміз ғой, гарано апланы. Осы гараноға арнайы арыз жазылады. Яғни мен осындай жаңағы аты жөні, баланың аты жөні, осы тұлғаның қандай туысы болып келетініңізді, барлық мәселелерді көрсетіп, сіздің мән жайын көрсетіп арыз жазасыз. Осы арыз жазған кезде арнайы құжаттар тізбесі бар. Біріншіден ол қалалық қорғаншы және қамқоршы органдарының төрағасына жазылған арызыңыз, жаңа жоғарыда айтып өткендей, яғни баланы асырап алу себептерін көрсетіп, ішіне баланың қандай туысы болып келесіз, бала қандай жағдайда және сіздің тұрмыс жағдайыңыз. Сонымен қатар баланың туу туралы куәлігін көшірмесі немесе туу туралы куәлігінің түпнұсқасы, асырап алатын баланың ата анасы туралы мәлімет, неке туралы куәлік, сот шешімі, қайтыс болу туралы куәлік, немесе іздеу. Яғни осы жағдайлар. Баланы асырап алуға ата анасының нотариалдық келісімі, егер ажырасып кеткен жағдайда, яғни бұрынғы әкесі, егер келісім беріп тұрған жағдайда, осы әкесінің келісімі керек нотариалды. Кәмелетке толмаған балалардың оқитын орнын анықтама, егер олар оқитын болса, яғни мектепте олардың арнайы анықтамасы болады, сол анықтаманы көрсетесіз.
баланың денсаулығы туралы анықтама, оны жергілікті емханадан аласыздар. Бала асырап алу үшін жеке куәлігі немесе төлқұжаты, бала асырап алу үшін некеде тұру куәлігі, некені бұзу куәлігі, тұрғылықты некеде тұрмайтын туралы анықтама, яғни нотариалды арызы, тұрғылықты мекенжайы бойынша атындағы үйдің техпаспорты, актісі, яғни өзінің жеке басында үй болуы міндетті. Бала асырап алу үшін денсаулығы туралы анықтама, қорғаншы және қорғаншы органның үлгі бойынша. Бала асырап алу үшін жұмыс орнынан және жұмыс жақын туыстарынан мінездеме, сонымен қатар айлық жалақысы туралы, қызмет туралы анықтамалар, ЕГОВ порталы арқылы алынатын нарко, психодиспансер, яғни туб диспансерден алынатын анықтамалар, яғни осы тізілімде жоқтығы туралы. Бала асырап алудың өмір баяны, үміткерлердің білімі туралы төлқұжаты, және де бала асырап алушының тұрмыс жағдайы, пәтері, яғни қай жартықта жұмыс жасайтыны туралы мәліметтер. Яғни осы құжаттарды жинақтап, жоғарыда айтылған 14 құжатты жинақтап, қамқоршы қорғаншы органдарға тапсырасыз. Ол жерде арнайы комиссия құрылады. Ол жерде комиссияда, яғни прокуратураның, сонымен қатар кәмелет жасына толмағандар іс жөніндегі полиция басқармасының жаңа қызметкерлері, яғни педагогтар, яғни құрылған арнайы комиссия болады, 10 шақты адамнан құрылған, және де осы үміткерді, баланы асырап алу үшін үміткерді тыңдайтын болады. Яғни оны барлық жағынан қарап, тексеріп, егер де осы үміткер бала асырап алуға лайықты деп танылған жағдайда, осы қамқоршы қорғаншы орган сотқа арнайы ұсыныс жазылады. Ол ұсыныста осы жоғарыда көрсетілген мән-жайлар, яғни үміткердің осы баланы асырап алуға ниеті бар екенін және де жағдайы жететіндігі көрсетіледі. Және де ең соңғы түпкілікті шешімді ақыр соңында сот қояды. Егер сот осы арызды, ұсынысты қанағаттандырған жағдайда бала мемлекет алдында, яғни заң бойынша осы үміткердің баласы болып, қорғаншысы, қамқоршысы болып тағайындалады. Қулығына құрық бойламайтын алаяқтар айылын жимай тұр. Адамның миы жетіп болмайтын схемаларды естігенде екі көзің шарасынан шығып кете жаздайды. Оңай олжаға кенелгісі келетіндерге оңбай алданғандар да жетерлік. Күн сайын осы мәселе бойынша заңгерге жүгінетіндердің қатары көбеймесе азаймай отыр. Сонымен алдандым деп айлакердің арбауына түскендерге мамандар не дейді? Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігінің қаулысымен, яғни полицияда, полиция басқармасында арнайы басқарма жаңағы ашылды. Ол жерде осы Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 190-шы бабының 2-ші бөлігінің 4-ші тармағымен көзделген қылмыстық құқық бұзушылықтар, яғни интернет алаяқтық бойынша жұмыс жасайды. Ең бірінші ол жерде нені ескеру қажет? Практика бойынша егер қарайтын болсаңыз, екі қабат әйел кісілер немесе 4-5 баласы бар әйел кісілер осы іс-әрекетін зардабын білместен бұрын, яғни қылмыстық жауапкершілігін білместен осындай әрекеттерге орын беріп, яғни алаяқтық жолмен оңай ақша тапқысы келетіндер күн сана артып келеді. Алайда Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 190-шы бабында осы алаяқтық бабы толығымен көзделген, яғни алаяқтық бір ғана тұлғаға қатысты жасалған жағдайда және де алаяқтық мөлшері келтірілген зардап мөлшері шағын болған жағдайда ол қылмыстық кодексінің бірінші тармағымен реттеледі. Егер де екі одан да көп тұлғалармен жаңағы сөз байласы, алдын ала сөз байласу арқылы жасалса, немесе интернет алаяқтық жасалса, немесе екі одан да көп кісілерге қатысты жасалған жағдайда осы екінші тармақтың бірінші, екінші, үшінші, төртінші бөліктерімен сараланады. Сонымен қатар қазіргі таңда осы алаяқтықтың жазасы күн сайын артып келеді, яғни бұрынғы кездері жаңағы соттар осы алаяқтық жасаған тұлғаларға қатысты үй қамақ немесе жаңағы уақытша бас бостандығына шектеу немесе айыппұл салынатын болса, қазіргі таңда судьялар осындай алаяқтық жасаған кісілерге қатысты оның баласының бар жоғына қарамастан, яғни оның жағдайына қарамастан кәдімгідей бас бостандығынан айыру жазасын да беріп жатыр. Жаныңызда жүріп, жақсы кейіп танытып, іші бауырыңызға кіріп, деген істететін айлакерлерге алданудан сақ болыңыздар. Құқығыңыз тапталса, заңгер кеңес беруге дайын, келер аптада жүздескенше ағайын.